Еңбек инспекциясы енді облыстық әкімдікке емес, тікелей еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне бағынады. Неліктен олар бұл реформаны жүргізді және бұл Қарағанды облысының еңбекке қабілетті тұрғындар үшін жақсы жаңалық па? Тілші анықтады. Қарағандылықтар үшін еңбек құқықтарының бұзылуына қатысты ештеңе өзгерген жоқ. Олар әлі де еңбек инспекциясына жүгінуі керек. Бірақ енді бұл облыстық басқарма емес, департамент болады. Енді ол тікелей еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне, дәлірек айтсақ, оның жанынан құрылған комитетке бағынады. 2013 жылға дейін де осылай болған. Соңғы 10 жылда еңбек министрлігінің мәліметі бойынша тексерулер саны 10 есе, ал анықталған бұзушылықтар саны 2 есеге азайған. Эффективность низкая. Второе – это укрытие, сокрытие инспекции труда. Еңбек инспекцияларының тиімділігі төмен. Екіншіден, еңбек инспекциялары өндірістік жарақаттануды жасырады. Мысалы, халықаралық тәжірибеге сәйкес, бір өлімге 500 жеңіл жарақаттар келу керек. Біреу бір жерін сырып алды, біреу мүгедек болып қалды дегендей. Ал бізде бұл көрсеткіш 1:7, негізінде 1:500 болуы тиіс. Айырмашылық үлкен, көріп тұрсыздар, 11-12 есе. Бұл дегеніміз әкімдіктерде жазатайым оқиғалар жасырылып жатыр. Үшіншіден, жалақы бойынша қарыздарды аймақтағы еңбек қақтығыстарын жасыру болып табылады. Осының барлығы мемлекеттік құрылымдардағы кадрлардың көп айналымына алып келеді. Соңғы жылдары қызметкерлердің жартысы ауысып кеткен. Сонымен қатар мұндай ведомстволық бағыныштылық халықаралық нормалар талаптарына сай. Қазақстандағы еңбек құқықтарының ең жиі бұзылуы, жалақының кешіктірілуі, заңсыз жұмыстан шығару, еңбек шартының болмауы. Жиі жұмыс берушілер өндірістік жарақаттарды тұрмыстық деп көрсетеді. Осылайша жұмысшыға өтемақы төлемейді. Адвокат Илья Махловтың бақылауы бойынша бұл әсіресе ірі кәсіпорындарда жиі орын алады. Никогда нельзя игнорировать получение травмы на рабочем месте. Жұмыс орнында жарақат алған кезде емдеуге болмайды. Жұмыс орнынан бірден кетпей жедел жәрдемді сол жерде шақыру керек және міндетті түрде кейін еңбек инспекциясына жүгіну керек. Үйге кетпеу керек. Көбінесе жарақат алған жұмысшыны үйіне жеткізіп тастап, үйде демалып жат, жедел жәрдемді үйге шақыр деп айтады. Жас ерекшелігі мен діни көзқарастары бойынша кемсітушілік бар. Жұмыс берушілер қарт қызметкерлерді немесе орамал таққан әйелдерді жұмысқа алғысы келмейді. Шағын бизнес көбінесе ресми түрде жұмысқа да алмайды. Это происходит потому, что налоги составляют 45%. Бұл салықтардың жалақыдан 45-48% құрайтындығын орын алады. Бұл өте көп. Әсіресе жеңілдетілген салық жүйесімен жұмыс істейтін жеке кәсіпкерлер бұл шығындарды шегере алмайды. Өйткені олар айналымнан тек 2% салық төлейді. Конвертпен жалақы беру және осы 48%-ді үнемдеу шағын бизнесте өте жиі кездеседі. Әсіресе қолма-қол ақшамен жұмыс істейтін бизнесте. Бүгінгі күні тексерулерге мораторийлер жоқ, сондықтан еңбек инспекцияларының қолы бос, дейді заңгерлер. Дегенмен олардың құзыретіне тек жұмыс берушілерге айыппұл салуға нәкірет. Қалған еңбек мәселелерін сот арқылы шешуге тура келеді. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.